Всем привет, достар. Бұл бізде жұмыскер қыздың соңғы бөлімі, үшінші бөлім. А біз бастаймыз. Бастамай жатып, тіркеліп және де лайк басып кел. А біз кеттік. Мама, жүріңіз. Жарайды, жүр. Алдаға түс. Жүріңіз, мама. О, көп киім алып алдық, иә, бүгін? Иә, мама. Көп көбірек алу керек сізге. Иә. Жарайды, заттарыңды орналастырайын. Мына жерге не заказ етіп беру керек сізге. Шкаф. Әйтпесе сіздің киімдеріңіз вообще қойылмайды. Жақсы, заказ берейік. Қазір мен телефонымнан қарайын. Жақсы, рахмет сізге. Міне, мама, сіздің енді заттарыңызды осы жерге қоямыз. А что сіз осындай? Мә, қызым, мә. Мә, ақшаңды ал. Жоқ, мама, маған керек емес. Мынау сізге. Енді мен ертең неге кетемін? Ауылға кетемін. Сізде қала берсін. Ой, рахмет саған. Жақсы, мен қазір нелеріне салып қояйын. Жүр, кеттік, шай ішейік. Иә, мама. Жүріңіз, кеттік. Мен қазір киімді ауыстырып алайын. Жоқ, кимеймін. Не деймін ғой, короче, осыны кие берейін. Жоқ, мен жақсы, мен кеттім. Тамақ дайындайын. Қандай тамақ дайындасам болады? Қазір рецепт қарайын. А, бізде бір рецепт бар екен ғой. Жарайды, сонда қарайын қазір. Мынандай бар екен, мынандай. Ой, бұл мыналарға продукт дұрыс жоқ қой бұларға. Дай осыны жасайық. Балық бар шығар, иә? Қандай? Қазір осыны жасайын. Марса қояйын. Мә, жасау оңай екен ғой, жасап тастадым. Мә, уже дәмді екенді түрінен танып тұруға. Ал, мен қазір шайымды қайнатып, қызымды шақырайын. Мына қояйын. Соңғы күні ғой бүгін. Жақсылап тұрып шай қайнатып тамақ істеп қояйын кешке. Қызым, ау, мам, кел, тамағыңды іш. Жақсы, мама, қазір барам. Мама, міне келдім. Міне, мен осындай жасадым. Вау, мама, мынау әдемі ғой. Мен осындай жеуді армандайтынмын. Асханалардан көремін ғой. Мә, жақсы ғой онда. Жақсы, же ғой. Қалай рецепт, оңай ма? Иә, оңай ғой. Жарайды. Жақсы. Достар, мен білемін, сіздер бәрі бір лайк баспайсыздар. Бірақ бүкіл видеоны лайк басып кетсеңіздер, маған сол да жетеді. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Мә, мама, кафедегідей әдемі. Дәм вообще супер. Иә, тым асырып жібер. Бірақ мен оны рецепттен қарадым ғой. Сол ресторан сияқты ғой сол. Мама, жүріңізші. Жүріңіз. Кеттік. А, қайда кет барамыз? Бір жақсы жерге барамыз. Жүріңіз, киім таңдаймыз сізге. Сізге мына киімді кигіземін. Жүр. Қазір мен өз киімді киіп алайын. Осыны күте тұрыңыз. Жүріңіз, жүріңіз. Мен сізге телефон алуды ұмытып кеттім. Жүріңіз. Ой, қызым қайда? Енді телефон алып беремін деп жүрмін ғой. Мә, шын ба? Иә, мама. Жүріңіз, мама. Мына жаққа. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Сол жақсымын ғой. Сол мамама телефон алуға келген ғой. Жақсы, ала беріңіздер. Телефон қымбат емес бізде. Скидка болып жатыр. Шын ба? Акция. 2 телефон алсаңыз, бір планшет сізге тегін беріледі. Онда жүрсек 2 телефон алайық, или бір телефон. Мама, телефон таңдаңыз. Маған осы телефон болмай. Алыңыз, мама. Мынау болады. Содан кейін бір телефон, осы телефонды алайық. Так что ұлыма келіп берем. Иә. Ал енді планшеттер таңдаңыздар мына жерден. Тағы мама, планшет таңдаңыз. Жоқ, мен таңдамаймын, болды. Өзің таңда ғой. Жақсы, міне мен телефонға сай келеді екен. Осы планшетті аламыз. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз, келіп тұрыңыз. Иә, келіп тұрамыз ғой. Бұл не тағы? Білмейді кім. Бұл не? Шешем болмайды. Әдіс деп болған ғой. Жерде гүл. Кеттік. Мама, жақсы болды ғой. Иә, жақсы болды. Кеттік. Телефоныңызды қойып қойыңыз. Жақсы, мен үй киімді киіп алайын. Жақсы, міне менің телефоныма сай келеді. Ал мен ерте кетемін, басқа жаққа барамын. Иә, сағынатын болдық қой. Тағы 2 айдан кейін келесің ба? Иә, сол 2 айдан кейін келем ба деп жатырмын. Сені сағынамыз ғой біз. Иә, сағынбағанда. Жүріңіз, кеттік енді. Кеттік, жуынайық, мама. Іш ме? Жоқ, отырық. Давай. Осылай жуамыз, иә. Бетімізді жуайық. Тісімізді жуайық. Бағанадан бері жумадық. Кешеден бері жумадық қой, короче. Шашымызды тарап алайық. Тісімізді ашып тұрайық. 10 минуттан кейін. Қызым, енді түсінші. Енді үйленесің. Сол үшін ұл таңдап қойдым саған. Маған вообще ұл керек емес, мен үйленбеймін. Неге бала жетім қала ма? Жоқ, мен үйленбеймін ба? Үйленбеймін. Ту, мама, қойшы, кеттім. Е, қайда бара жатсың? Мұны ойластырмауым керек еді. Жарайды, кешірім сұрайын. Қызым, кешірші енді. Мен сені үйленеді ма деп ойлап қалғанмын. Ту, мама, енді менен бұрын ойластырғаныңыз неге? Ту, енді қызым. Ту, кеттіңізші бар. Менен бұрын біреу ұл тауып қоя ма? Қызым, енді сен ертең кетесің ғой. Ту, кетші бар, мама. Вообще менің қасымда жатпаңызшы. Енді жарайды. Қызым айтқаны болсын. Түн болады. Ал таң атады. Бүгін кететін күнім, заттарымды орналаса. Мама қайда? Мама, қайдасыз? Мама! Мамам қайда? Мама қайда? Әседа да жоқ. Ешқайда жоқ, мама. Мама, кеше жынжытқа қалған жоқсың ба? Мама, мама. Мама? Не істеп жатсыз? Ау, қызым. Не істеп жатсыз? Енді сен кеше түне мені қуып жүргеннен кейін осы жаққа жаттым. Мама, мен сізді кешіртіп алғам, кешіріңіз. Мама. Жарайды, қызым, кешіремін. Бүгін кетесің енді. Кетесің. Мен сені бүгін ренжітпеймін. Жүр, кеттік онда. Кеттік онда. Шай ішейік, кешегі тамақты қайта жасап берейін. Ура, жақсы, мама. Мен оны жасап көрейін. Жақсы, жүр. Саған рецебін көрсетемін. Міне, бұл бізде рецепт. Біреу жасасақ бола ма, болды? Жақсы. Мама, ол рецепт оңай екен ғой, маған ұнады. Иә, оңай. Кеттік, шай қояйық. Шайымыз пысты. Қайнатып, мына жерге қояйық. Өзіңе ұнады ма жасаған? Жарайды, шайымызды, тамағымызды жейік. Кеттік. Енді бұл ыдыстар қояйық. Енді саған жинастырайық киімдеріңді, заттарыңды. Енді келіп тұрасың ғой, иә? Иә, мама, келіп тұрамын. Неге келмейсің? Мен сіздерді ұмытпаймын ғой. Қалай келмеймін? Жақсы, ұмытып кетпей келем деп. Жақсы, мама. Ой. Заттарды қояйық. А бүгін сіз айттыңыз ғой, жігіт істе. Бағана мен саған жігіт айтқан үйлеймін. Ол қыз, ол маған так что ұнап қалды. Мама, уже мені... Мама, мен уже кететін уақытым болыпты. Қазір басқа киім киіп алайыншы. Қазір. Мама, мен кеттім. Келіп тұр. Я, мама, кеттім мен. Енді үйде өзім жалғыз қалдым ба? Үйім бос қалды ғой. Сау бол. Достар, осымен жұмыскер қыз ол жұмыскер қыз сериалы бітті. Ал біз енді жақсы көрмейтін қызы деп деген кино түсіреміз. Ал лайк басып және де тіркеліп кетіңіздер. Всем пока.